парақтап жимайлап жазған шумақта салқын самалды кеш қуақ маздап жанып жырақ тұр сағаттар апталар жылдар минуттар жылылық пен екеумізге қарап тұр бара бара бауыр болып туыс болып кетерміз екеуміз ал әзірге сезім жайлы талай талай қыз күй кешерміз жаңа жаңа армандар мен белестерден өтерміз жетерміз жалғыз емеспіз өйткені бұл өмірде екеуміз сөйтіп кеше менің есіме сен айтқан бір ой түсті. Соны ойлап түнімен ұйықтай алмадым. Жақсы ой ма, жаман ой ма деп сұрауға қорқып тұрмын. Сен қашан жаман ой айтып едің? Дұрыс айтасың. Оны ойламаппын ғой. Данияр. Сонымен есіңде ме, сен маған айтып едің ғой? Колледжге мұғалімдер мен студенттерді тарту үшін колледж жайлы ақпаратты көбірек тарату керек деп айтып едіңіз ғой. Иә, есімде. Жазерке мен Аиданы. Иә, иә, иә. Не айтқыңыз келгенін түсініп отырмын. Жазерке мен Аиданы көрсе тек студенттер ғана көреді. Ал мұғалімдер оларды керек етпейді де. Енді өзіңіз ойлаңызшы, мен сияқты басы кеткен профессор студенттер қарап отыра ма? Әрине жоқ. Сонымен қалай хабар тартамыз? Стримде ашық сабақ өткіземіз. Жақсысыңыз. Бірақ сабақ өткізетін адам беделді болу керек, дұрыс па? Иә. Дәл таптыңыз. Сен емес, мұғалім атаны айтам. Иә, мен де сол кісіні айтқам негізі. Енді өзің ойлаш енді, ол кісінің беделі республикалық қана емес, халықаралық деңгейде. Керемет. Менен қандай көмек керек? Дұрыс. Сенікі дұрыс. Деп қасында жүрсең болғаны әрді. Болды, болды. Жоқ. Тыңдап тұрмын. Не мәселе? Айта беріңіз. Гүлмира Ернарқызы, мен сізді дұрыс түсіндім ба? Біз әлі еңбек келісім шартына отыра алмаймыз дедіңіз бе? Өткен жолы осы мәселе туындаған кезде мен сізге түсіндіріп айтқан сияқты едім ғой. Мен ресми құжатсыз-ақ жұмыс істей беремін. Менің басты мақсатым балаларға сапалы білім беру. Шынымды айтсам, бұйрық беруде қандай кедергілер туындау керек екенін мен түсіне алмай тұрмын. Бейне бір түймедей түйедей қылып жоқ мәселені бар етіп отырған сияқтысыздар. Жақсы, жақсы. Мен сізді түсіндім. Сау болыңыз. Бұны?
Кеше мен сенің әйеліңе сабынға тапсырыс бергем. Ол тез арада алып келді, онысына рахмет. Бірақ сабын онікі болмай шықты. Міне, мынада шын өндірушінің байланыс телефоны мен мекен жайы жазылған. Түк түсінсем дейміз. Сенің әйеліңнің ешқандай да кәсіпорын жоқ. Мен біліп қоймасын деп, ол сабынды басқа жақтан алып келіп тұр. Ол нағыз алаяқтың өзі. Сен алдап жүр. Бағилеп ке, сонда сіз бір қағаз үшін әсемді қаралайсыз ба? Мүмкін байқамаймын, мына қорапшаның ішіне түсіп кеткен шығар. Ай, аңқаусың, ау балам, аңқаусың. Сен соның ертегісіне сеніп жүрсің, ә? Нағыз алаяқтың өзі дейін. Ол ертең бүкіл ауылды тақырға отырғызады. Айтып болдыңыз ба? Сен не? Маған сенбей тұрсың ба? Мына алаяққа сеніп тұрсың ба? Сау болыңыз. Басын дуалап тастаған ба не? Солай сияқты. Сөзін сөйлеп, сізге қарсы шығып отыр ғой өзі. Мүмкін жақсы көретін шығар енді. Өзі болу өзіне. Мен айтарымды айттым. Бірақ мәселе басқа да сияқты. Еркектер бар ғой. Өзінің қатесін мойындағысы келмейді. Мойындаса да, оны ешкімге білдіргісі келмейді ғой. Иә, бір жағынан ойлаймын да, алаяқтар деген ескі үйі, екі сері. Сынық трактора бар адамға қарай ма? Ай, олар деген ана байларды айналдырмаушы мен? Мәжиттің несіне қызығып, несін алам деп жүр, мен соны түсінбеймін осы. Ей, жарайды. Бір нәрсені езе бергеннен түкті шықпайды. Мен қолымнан келгенін бәрін істедім, енді кезек сендерде. Ойбай, сізді тыңдамаған Мәжит, мына екеуміз тыңдай ма? Әлде әсемді айыралып, ауылдан қуып шығайық па? Есі бар еркек болса, Мәжиттің өзі ақ бұл шаруаны бір жақты етеді. Ал сендер, ұлым Дарханды, үйге қайтарыңдар. Қалай? Айырмен қуып әкелейік пе? Жарайды енді, бір амалын қарастырып көрейік. Иә. Айтып тұрмын ғой, TikTok-тан артығы жоқ. Instagram-да тек айқай шу, ұрыс керістен басқа түк жоқ. Ал TikTok-та тек көңілді адамдар отырады. Instagram-да осы кезде болып жатқан дүниені салуға болады. Ал TikTok-қа тек қана алдын ала жазылған, монтажалған нәрсені салады. Оны салып не пайда? Ешкім көрмейді, ауыстырып жібереді. Жинап-жинап, керек емесін алып, керегін салған дұрыс деп ойлаймын. TikTok емес, Instagram-да да соны салуға болады ғой. Ол парақшаның иесінің өзіне байланысты. Инстаграмның дәуірі өткен, TikTok-қа көшіп жатыр бәрі қазір. Мен ой ойламай. Себебі менің оқырмандарым күннен күнге көбеюде. Ой, сенмен дауласқым келмейді. Отыр сол ата мен әжелердің ортасында. Иә. Жаным ашып айтып отырсам? Болдыңдар ма? Айда ғой. Жазерке ғой Инстаграм деп қоймай қойған. Сонымен қайсы жақсы? TikTok. Инстаграм. Жарайды. Бұл дау ешқашан бітпейтін сияқты. Екеуін де пайдаланамыз. Қалай пайдаланамыз? Не болайын деп жатыр? Күшті жаңалығым бар. Қыздар, дайындалыңдар. Балалар, сөз ұқпаса, бізді тыңдайды ғой дейсің ба? Тыңдамайды ғой ол. Мен де соны түсінбедім. Кешегі әдісті пайдаланса қайтеді. Қандай әдіс? Айыршы. Мынандай бір-бір таяқты аламыз да, сүйіріп бұзау айдағандай, баланы айдап үйіне алып келеміз. Сосын кейін үйіне кіргізіп жібереміз. Бағила, ары қарай өзі көре жатар. Болмайды ол. Сосын баламды мал сияқты айдап әкеліңдер деп Бағила ренжісе қайтесің. Енді не істейміз? Бетіне қарап тұрайық онда. Ай, онда бүйтейік. Ақша берейік. Ақша бар болса бересің, жоқ болса неңді бересің? Онда қорқытайық. Осыдан бар ғой, бармасаң бар ғой. Осыдан сен бар ғой. Оқудан шығар жереміз сен. Болмайды ол. Қайдағы? Онысы колледжде баласы. Ай, онда ше? Бағиланы тығып қоямыз. Сен келмесең жібермейміз дейміз. А?
Не? Маржан, сен соңғы рет қандай кино көрдің, а? Сенбейді, е? Әрине сенбейді. Бір дұрыс бір ақыл айтшы, бір дұрыс ақыл қосшы, бір ойла былай кішкене дұрыстан бір. Ойлан, ойлан. Сен де ойлансаңшы. Бірден ойлап тапсаңшы. Өзің ештеңе ойлап таппайсың. Мен айтсам мазақ қыласың. Ал, келдік. Не дейміз, не істейміз? Бір жөні болады. Жоспар қандай айтсаңшы. Сұмдық импровизация. Жауап, Санчес, жауап! Болшы, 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 тез! Дархан, біз саған келдік. Ерік келген жоқпыз. Аса бір маңыз шаруамен келіп тұрмыз. Сен бірақ мақты бол, бала. Иә, мақты бол, жақсы бол, адам бол, сабырлы бол, иә? Себебі ашумен ештең өндіре алмайсың. Әлгі не деп шеді? Ашу дұшпан... Анау... Ақыл дос. Иә, иә, дұрыс айтасың, дұрыс. Енді адамның басына не болмайды? Барлығына көнеміз, қайда барамыз? Ана бар тірлігімізді жинап қойып, Диханбек пен Бағилан баласы ғой деп келіп тұрмыз. Енді біздің жасымызды сыйла, тілімізді ал. Иә, үлкен басымызды кішірейтіп, сенің алдыңа не үшін келіп тұрғанымызды өзің де түсініп тұрған шығарсың, иә? Енді әлгі ер адамның басына нелер келіп, нелер кетпейді, сондықтан төзімді бол. Иә, барлығына көнеміз ғой, қайда барамыз енді Дархан. Жыласа жылап алсың. Әй, сен бар ғой, жыласаң жылап ал. Ұрсысаң ұрсып ал. Айғайласаң айғайлап ал. Барақ бар ғой, ішінде сақтап қалмашы, сақтама. Қайын әпке, Маржан әпке не айтып кеттіңіздер? Мен сіздерді маған үйге қайт деп айтуға келдім өндірсен. Бағил әпке бар ғой. Бағил әпке. Апама не ол? Жаман ауру. Бет жаман ауру. Апа! Апа! Сіздер мұнда не істеп жүрсіздер? Не істеп жүрміз? Сен оятайық деп келдік, басқа тірлігіміз жоқтай. Сол айтам да. Кетейік еш. Басқа шар. Өз шарбамыз ие. Не істеп жүрсін дейді. Мә, Жозерке, сендегі пікірлер саны 100-ден жетіпті ғой? Мен парақшама көрдің де, көрдің де? Енді сен парақшаны білмесем қайдан көрем? Сенің де тик-токта қаралым жақсы дегенің рас екен. 200 000-ға тарта жиналып қойыпты ғой қаралым. Иә, рахмет. Жай ғана сабақ туралы жарнаманың осынша қаралым жинайтынын мен шынымды айтсам сенбеп едім. Оның бірақ себебі бар. Былтырдан бері біздің ауыл мен ағай осы әлеуметтік желінің жұлдызына айналған. Оның бейнінің видеосы менде әлі де бар. Онда келесі посқа соны міндетті түрде қолданайық. Иә, мен саған оны қазір жіберіп қояйын, иә? Басқа бейне жазба болса да жіберші маған, мен салам. Қыздар, тым болмаса партадан түспейсің деймін? Аха, кешіріңіз, кешіріңіз. Ой. Бәсе? Апа, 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 кешіріңіз дейінді, мен сізді ешқашан жалғыз қалдырмаймын. Апа! Бұл қайсың, Мақсат? Сен ба? Әй, сен маған көмектесем деп, қайда қашып жүрсің, ә? Дархан? Балам? Сен бе? Мен мұна перделерді жуа салайын деген қой. Қазір екеміз шай ішеміз. Жарай ма? Солай ма? Дархан! Екеу жылап, көрісіп, сағыныштар басып жатқан шығар, а? Иә, ботасыңыз деген түйеде. Ой, бір-бірімен азан-қазан болып жатқан шығар. Негізі ерледік. Иә, әй, осыдан кейін бар ғой, Бағиладан не сұрасақ та болатын шығар. Әй, қойшай, өзімді қыстыра бермей. Оны ойлап тапқан мен. Әйтеу менің ауызыма Құдай осындай бір жақсы нәрселерді сала қояды ғой. Иә, әй, апам қайда? Татуласыңдар ба? Қайда барсың? Гүл алып келуге.
Күлдет, ай, бүгін бар ғой сондай бір бақытқа толы күн болды. Анасы, баласын тауып, баласы болса, гүл іздеп кетті. Ай, бағила әпкем қуанып отырған шығар. Тархан, ұлым қайда кеттің? Сізге гүл алып келем деп кетті ғой. Бағила әпке, қуаныш құтты болсын. Қалай, торты ортаға қойып, шай ішіп былай отырмады. Сол торты екеуіңнің басыңа жағам. Не айттың дараны? Мен емес, ғани айтты бәрін. Не айттыңдар? А? Сізді ауру жатыр дедік. Дедім. Өте нашар жатыр дедік. Деді. Түй! Осы тұрған жерлерінде не істесем екен, я екеуіне? Сендер Дарханға айттыңдар. Маған неге ескертпейсіңдер, а? Мен болсам жағам жайлауда перделерді шешіп, кір жуып жүрм. Сендерге ине дей затты тапсыруға болмайды ғой. Бәрін бұлықтырды. Бәрін бұлықтырды. Әртеңе дұрыс болмады ау деме. Дұрыс болмады. Не дұрыс болмады? Ей! Сен ертіп апарған дұрыс болмады. Қани, тоқташ, тұра тұршы енді. Қани. Достар, бізде бүгін ашық сабақ. Қазір дайындық үстіндеміз. Міне. Тик-токқа салайық тезірек. Ал қыздар, қалай сендерге? Қаладағы білім ордаларынан ешбір кемшілігі жоқ, солай емес пе? Иә, қатып кетті профессор ағай. Мә, ағай, күнде осылай сабақ өтсе ғой. Енді бәрі реттелсе, сабақ күнделікті осылай өтетін болады. Айтпақша, қалғандар қайда? Қалғандар қазір. Біздің мұғалім ата қайда жүр, а? Бүгінгі эфирдің жұлдызы сол. Әшенде кешікпейтін еді. Сіздер мұнда не ғып жүрсіздер? Әлі босатпаған сіздер ма? Бізде мұнда қазір ашық сабақ өтеді. Қандай ашық сабақ? Ешқандай ашық сабақ болмайды. Мұнда қазір басқа сабақ болады. Қазір мұғалім ата келе жатыр, біз сол кісіні күтіп отырмыз. Мұғалім ата келмейді, сабақ беруден бас тартыпты деп айтты. Түсінбедім, оны кім айтты сізге? Гүлмира Ернар қыз айтты. Сондықтан жолдастар, қане тезірек сыныпты босатыңыздаршы. Ағай, естейміз. Жасерке не істейміз? Қызыл екен. Қыздар, босатындар. Қазір. Дархан, әй, не болды? Асықсың ғой. Жай ергіп. Шарет. Тыныштық болса болды әтеуір. Жігіттер, мектепте бәрі тыныш па? Маған айда тез-тез келеді да, бірақ не үшін десең жауап қайтарған жоқ. Е, сен кездесуге шақырған шығар. Қойш. Е, сен ғана емес, бәріміз де шақырып, өзімізді білмейміз. Осы екі блогердің көресіні көретін болдық қой. Тікелей эфирде сабақ болады, ертерек айтса болады ғой. Оларға бірдеңе тапсырып жүрген профессор ағайда бір түрлі адам. Айда, тікелей эфиріміз? Ой, колледжге көбірек адам жинау үшін өткізеді, стрим өткізеді. Неге осы, мен сіз іштей кезістен байсаң, бармаймын. Қуаныш! Жарайды, жарайды. Әй, қайда жүрсіңдер қаңғырып, бар тез ішке кіріңдер. Сабақ тағы деп өзім өткізетін болдым. Жүріңдер ал. Аяна, боссың ба? Жоқ, қазір эфир басалады, о не болды? Ай, ұмыт кетіппін ғой. Не керек еді? Не іздедің? Жоқ, жай. Тікелей эфир саған не үшін керек? Ол колледжін сабағы қой. Мектепке қатысы жоқ дегендей. Мектепке қатысы болмаса да, ауылымызға қатысы бар ғой. Сен көрмейсің бе? Көрем. Ондай қазықтан құр қалмаймын ғой. Кел онда бірге көрек. А, жоқ, жарайды. Мен өз кабинетімде көрем. Әй, айналайын. Аптықпай, асықпай сөйлеші өзің. Не боп қалып? Уақыт жоқ ата, жүріңіз. Ал менің бос уақытым басымнан асады. Әлде сен естігін жоқсың ба? Мен жұмыссызмын қазір. Қалай, мектепші, колледж.
әлгі сенің бастығың Гүлмира Ернар қызы. Бізге сіздей оқытушының қажеті жоқ деді. Қалай? Солай? Жоқ, қажетім болса. Осы күнгі дейін еңбек шартына қолымды қойып, сабақ кестесі бойынша жұмыс істеп жүрмес пе едім? Қалайша? Солайша. Солайша. Еңбек келісім шартыңыз жоқ. Демек, сіздің жұмыс істеуге де құқығыңыз жоқ деді. Тіпті мектепке келмей ақ қойыңыз. Сіздің әлгі анау келісім шартсыз бала оқытам дейтін белсенділігіңіз ешкімге керек емес деді. Енді? Енді не? Енді бала емес болмай мен сөз түсінбейтін. Керек емес екенмін. Не үшін барам? Ата, бізде қазір тікелей эфир. 4,5 минуттан кейін сізде ашық сабақ басталады, ата. Ата, өтінем. 500 адам жиналып отыр, ата. Бәрі сіз үшін келіп отыр. Сіз бізге керексіз, ата. Бұл өте маңызды сабақ, ата. Жүріңізші, өтінем. Барайықшы, ата. Жүріңізші. Ата. Көрейік қалай болып жатқаным. Физикалық шама екіге бөлінеді. Векторлық шама және скеляр болып. Скеляр шама бұл физикалық шама, бірақ оның бағыты жоқ. Профессор ағай. Скеляр бұл физикалық шама, бірақ оның бағыты жоқ. Скеляр шамаларға дененің массасы... Профессор ағай, осына экрандағы сандар нені білдіреді? Ол мұғалім атаны қарап отырған адамдар сан. Қойыңызшы, сонда осын шама адам біздің ауылды көріп отыр ма? Дәл солай. Алама, жүректер нені білдіреді білесі? Иә, нені білдіреді? Ол біздің сабақтың қаттына бұратқандығы. Осы мен түсінбеймін. Ұлғай сандар мен алулар, сандар. Осылардың несі қызық? Мен бұдан да қызық деткізіп өткіз алам. Солай ма? Иә. Сонда сіз не айтасыз? Не түсіндіресіз? Енді... Ал мен осыншама адам жинайлам деп айта алмаймын. Бірақ мен де осындай сабақ өткізгім келеді. Ұйымдастыра аласыз ба? Дененің орын ауыстыруы да вектор болып табылады. Өйткені, жылжуды есептеу кезінде белгілі бір бағыттағы қашықтығы ескеріледі. Түсінікті ме? Гүлмира Ернар қызы, шын мәнісінде бұндай сабақ болады деп ойламаппыз. Күтпедік. Иә, өзімізде аң-таң болып отырмыз. Орташа есеппен есептегенде, сіздердің эфирді көрген көрермен саны қаладағы үздік университеттің қаралымын басып озды. Солай ма? Тамаша? Сабақ өткізген ұстаздарыңызда өте сауатты, жан-жақты адам. Ауыл колледжінде осындай ұстаздар бар қуантады. Алдағы күндер тағы сабақтар бола ма? Иә, міндетті түрде болады. Тағы да алдын ала хабарлайсыздар ғой. Міндетті түрде қатысып, тәжірибе алмасамыз. Тағы да қандай да ұсыныстарыңыз болса, маған тікелей шыға беріңіз. Жақсы, рахмет. Сіздердің қолдауларыңыз бізге өте қажет. Жақсы онда, Гүлмира Ернар қызы, ұжымыңызға сәлем айтыңыз. Міндетті түрде колледждарыңызды көзбен көріп өтуге де келеміз. Жақсы, сау болыңыздар. Күтеміз. Индира, сен жетіспей тұрған едің. Уф, әйтер өтті ғой. Жаман ойындап ем. Қой, шет, жұмылған аузың ашылмай отырды ғой. Өзің өтізгінде бәрін. Сымбаттың жоқтығы білініп қалды иә. Мұғалім ата бір сұрақты екі рет қайталағасың ғана жауап бере алдық қой. Маған Аиданың логикасы ұнады.
Жақсы талдайды екенсің. Рахмет, Жазерке. Бүгін мен сабақта бірінші рет өзімді еркін сезіндім. Сендердің қолдауларың болмаса, мен үндемей отыра беретін едім. Рахмет, сау болыңыз. Рахмет, ата. Рахмет, сау болыңыз. Күшті ол, сау болыңыз. Сау болыңыз. Мұғалім ата, рахмет сізге көп-көп. Эфир тамаша болды. Рахмет, рахмет. Менің өзіме де ұнады. Ана жазылған пікірлерді маған лақтыра сал, қолым босағанда оқиын. Жақсы, міндетті түрде. Айтпақшы, келісімшарт мәселесін шешіп қойым. Егер алдын ала білгенімде ертерек дайындап қоюға болар еді. Байқап көр. Бірақ меніңше бұл мәселе шешілмейтін тәрізді. Неге? Негізінде, мұғалімге мұқтаж оқу орнының басшылығы мүлгін басқаша болу керек. Мысалы, мана сенің істеген, істеп жүрген тірліктеріңді сен емес. Мана Гүлмира ханым істеу керек емес пе? Ал бізде бәрі керісінше. Келісім шартсыз жұмыс істей алмайсыз дейді. Ал келісім шартты жасап, оған қол қоюға ешкімнің құлқы жоқ. Иә, өкінішті. Солай. Мына пікірлерді қараш. Қайсыға жазған? Не? Ой, бұл робот қой. Парақшасына кірсем бірде бір сурет жоқ. Неге өйткен? Сырт келсеңіз. Кеттік. Мына бүгінгі жақсы өтіп жатыр, ә? Қыздармен ұрыспадық, сабақ жақсы өткіздік. Йо-йо, жаңбыр жауып кетпесе болды. Шынымды айтсам бар ғой, екеуін бірігіп кеткендеріне бір түрлі қызғанышпен қарап тұрмын. Мен жалғыз ақ болған сияқтымын. Не үшін жалғыз? Қасында қуаныш бар ғой. Жұп-жұп болып бөлініп жатырмыз ба не? Иә, досым, екеуміз ғана қалдық. Екеуміз ғана қалдық па? Иә, екеуміз ғана қалдық. Екеуміз жүрейік онда. Иә. Не болды? О, мен тапсырсын біл. Мен кеттім еге. Дархан, абайла, үйде қалқау жүрме. Ал, достар, мен сендерге қосатын болдым. Апа. Дархан. Мынау не? Апа, мен сізге бәрін түсіндірем. Мен сұрап отырмын ғой. Мынау не? А? Апа. Бұны неменеге алдың? А? Не керегі бар бұның саған? Саған керегі қанша? А? Апа. Не басқара? Эй. Жаның шыққыр жүгірмек. Бұл еркектің айналысатын ісі ме? А? Бұл не сұмдық? Мынаның бәрін ұмытпайынша, үйге қайтып оралушы болма. Құрт көзіңді! Өзімнен бір ұшқын ұштыма бермей. Жол! Эй, Дархан, не болды саған? Қайда барасың? Үйде сөйлесеміз, қуаныш, үйде! Шынды ма? Білмеймін. Сиырды үркітіп, әлі тұрып кетті. Жақсы шапқан еді. Жақсы айттың, Есілді. Кешіріңіз. Өмірімде жалғыз екілікті алғанда көңіл күйіңіз осындай болып еді. Бүгін не бүлдірдім? Екілік алған соң не болғаны есіңде ме? Иә. Әрбір сөзіңіз есімде. Бүгінде солай ұрсасыз ба? Жоқ, қызым. Сен олжастан кеттің. Иә, дұрыс айтасыз. Оның үстіне, сіз маған емес, мен сізге ашулымын. Арнайлап алған жолдаманың құнын
бес тиын да көрмей, біреуге бере салғаныңыз қиянаттың көкесі болды. Қызым, сен тақырыпты ауыстырма. Біз ол жайында сөйлескенбіз. Әңгіме тікелей эфир туралы болады ма? Шаршадым одан. Жоқ, қызым. Мен сенің басшылық қызметіне байланысты сын айтуға келдім. Бұл жаңалық қой. Егер тікелей эфирдің қорытындысына сүйенетін болсақ, бәрі керемет. Керемет, ие. Оның үстіне сабақты бұл колледжге қатысы жоқ мұғалімнің жүргізгенін ескерсек, көрсеткен көрсеткішінде жалған болып шықпай ма? Мәселе онда емес. Мәселе сонда, қызым. Менің қанша жыл ректор болып істегенімді жақсы білесің. Келісім шарты жоқ. Мұғалім қалайша бұл колледждің мұғалім болып есептеледі. Осы жағын неге ойламайсың? Түсіндім. Мұғалім атаның келісім шартын дайындаймын. Дұрыс. Ендеше менің де, ана Данияр Дәуренұлының да келісім шартын әзірлеп қой. Бағана түсіп қалыпты. Рахмет. Апаң осы үшін ұрсып жүрме. Осы үлкендер түсінбейм. Бір нәрсеге қызығып айналысып бастасаң, сөйлеп шығады. Адам болмайсың, шаруасын түрін қара деп. Ал сол істе жетістікке жетсең, бірден мақтанып, мен балам мықты екенін білгем, өзіме тартқан деп шығады. Біздің үйдегілер мақтамайды да, айтпайды да. Енді сен бірден бас тартпасайш. Алдымен айналыс, мына алдыртқан заттарыңды пайдалан, жетіл. Апам айтты екен деп енді, қоя салмайтын шығарсың. О, бүгін кешке әкем келеді. Бірақ мен көре алмайым ғой. Неге? Үйге барсам апам өлтіреді. Керінше емес пе? Қалай ол? Енді сенің үйде жоқ екеніңді көріп, Диханбек аға бағылап кем өлтірмей ме? Ай, менің кенжем өзі жүдек баған ба не, а? Жоға, өзі ғой, арқтайын деп жүргім. Ай, ол да дұрыс шығар, а? Қызым, сенің жағдайын қалай? А, бәрі жақсы, әке, рахмет. Ай, бәрекелді. Менің бастығым? Мұна жарақатым үшін айлығыма сияқы қосып берді. О, берме көрсін. Сияқы түгілі бар ғой, сенің еміңді де түгілді төлеу керек. Ой, төлейді ғой, енді төлейді. Осын төлеме көрсін бар ғой, мен сенің жұмысыңа бар. Әй, кемпір, сен араласпай ақ қойшы осыған, а? Енді ақша келген екенсің, ана жаңа үйдің құрылысына материалдар ала бермейміз бе? Үй, қай? Енді мен саған айттым ғой, мақсатпен Әнелге үй салайық деп. А, е. Ай, бірақ қыс болса жақындық болды. Ай, құрылыс бастағаныңыз қалай болар екен, е, бұның? Е, әке, дұрыс айтасыз.
қазіргі мезгілде құрылыс бастауға болмайды. Шай ішеріңіз. Шай құйын. Одан да менің салонымды ашып жіберейік те, ә? Е? Қандай салон? Біз ол жөнде сөйлеспеп бедік. Сөйлестік қой, апа. Енді ол кезде әкеміздің ақшасын білмедік қой. Ақша жетіп жатса, ашып жіберген дұрыс болады ғой. Не істейміз, кейінге қалдырып, е? Сенің ай күнің жетіп тұр. Қандай сән салон? Керісінше пайдалы емес пе? Мен жұмыс жасай берем, апа. Нан қоймапсың ғой. Қазір. Мен апама көмектесіп келейін. Мен саған жұмыс істемейсің дедім бе? Бітті. Сен жұмысқа кеткенде баланы кім қарайды? Өзім қараймын. Үлгерем ғой. Ауылда адам аз. Онда ертегіңді білмейтін біреуге айтшы. Онда баланы әке шешеме апарып тастаймын. Иә? Сосын? Ей, омырау емейтін баланы олар қалай асырайды? А? Апа, егер салон ашқызбайтын болсаңыз, бар шындықты әкем айтып берем. Қандай шындықты? Дарханның үйден кетіп қалғанын естімесін десеңіз, келісіңіз. Оның үстіне Дарханды үйге қайтарам. Қалай қайтарасың? Ол жағын маған қалдырыңыз. Сен алдымен қайтар, сосын көреміз. Әй, нанға бола екеуің бірдей жүгіріп не болды? Әке, ене мен келінің арасындағы сыйластықтың бір көрінісі ғой. Мақсат, ана тойдың суреттері не болды? Болды, енді сөйлемей. Әй, олар да бар ғой бір ұятсыз екен. Сол тойда түскен суреттерді көрейік деп қой. Ана тойда ғой. Ойбай, міне екі күннен кейін қолдарыңа тиеді деп еді ғой. Сол екі күннің он өтіп кетті ғой. Әй. Айтпа. Дархан? Не болды? Ештеңе? Мұналар? Бір дегені білдірейін деп жүр ме? Ерке болай, қайшыны қыспа босты. Осы ема? Иә. Енді қия бір, ға? Апа? Кемпір, мұна қызықты қара. Дарханжан нағыз шаш тарасы тәрізді. Ақыр келінің айтқанына көнетін болдық қой. Ә, байбіше? Алдымын екеуіне бір салон ашып берейік. Анау үйді кейін көрі жұтармыз. Ә?
Я гой. Мәжит, сен мен жақсы танитын адамсың. Екеуміз баяғыдан бір-бірімізбен сыйлас жүрген адамбыз ғой. Кішкене аз-маз дегеннен түсеш бағасын. Мен саған енді барымды айтып тұрмын. Темір, сен де мен түсін. Еріккеннен үй сатқалы отырған жоқпын. Ақша керек болған соң, бағасын айттым. Одан бір тиын да түсе алмаймын. Бұндай бағаға ешкім ауылдан үй сатып алмайды ғой, Мәжит. Мен ешкімді қыстамаймын. Алсаң, өзің біл, алмасаң, оны қара. Бір тиын да түсе алмаймын деп отырмын ғой. Дәл қазір бар ғой, мен саған кепіл ақшаны тастап кетейін. Ақшам қалтамда, қалтамда. Қалған ертең әкеп беремін. Келісейік та, Мәжит. Жоқ, ренжімеші. Бағасы сол. Мәжит, жақсы бағаны айтып отыр ғой. Сенің айтып отырған бағаңа мына ауылды үй жетеді. Соның бірін қарап көр. Жақсы. Жарайды, Мәжит. Бірақ түссең хабарлаш, телефон бар ғой. Келістік. Жақсы. Мен шай қойып келейін, не шай ішеміз? Жақсы. Енді ғана екеуміз көрші бөлмеде отырып, бүкіл әңгімені естіп тұрдық қой. Бағила әпке Мәжитке бірінші сыныптың оқушысындай бәрін түсіндіріп айтып берді. Ай, Бағила әпкенің әңгімесі деген майдай жағады ғой. Осы бар ғой жұқалап отырып, тігісінен бар ғой жатқызып тұрып түсіндірді ғой. Бағыл апам айтады. Ана, Мәжит не деді? Ойбай, енді әйелінің алайық екенін білген адам не істейді? Өзің ойлансыңшы. Әй, саған айтам. Ой, не істеуші еді ол? Тұрып, үндемей қалған шығар. Ойбай, мойындағысы келмейді. Ол мойындасын, мойындамасын. Енді әсемнің алайық екенін бәрі біледі ғой. Рас қой енді, шындық қой. Енді, не ғой, Бағила апай, алтыннан да артық, күмістен де салмақты менің Бағила апайым. Мақсат кімге тартып заңының адамы боп жүр десем, айнымаған өзіңіздің көшірмеңіз екен ғой. Біз шеше алмай жүрген сұрақтарды сіз әпсетте барасыды, шеше саласыз ғой. Әй, мен бар ғой, ана бишара, Мәжитті уайымды ап тұрмында. Әй, ол қалай ана алаяқтың құрбаны болды, қалайша. Әй, бишарай, шақшадай басы қазір шарадай болып отырған шығар, а? Отырған шырана тракторын, бір аш, бір шаш, бір жинап, күйзеліспен, құшақтасып, қайғырып дегендей. Бірақ біз оған көмектесіп жіберуіміз керек. Ойбай, сен екеуміз оған қалайша көмектесеміз? Енді күйзелісте жүрген адам болса, оның жанын емдейтін, бір ауыз жылы сөз айтатын, кеңес беретін адам керек дегенде... Сен ана ғаниді айтып тұрсың ба? Бірақ бұл жолы құр бауырсақпен шаруа шешілмейді. Осы жерде Бағила апау, сіз енді үлкендігіңізді көрсетіп, бізге бір көмектесіп жіберсеңіз. Екі жартыны бір бүтін қып жіберсек. Бағынадан айта алмай тұрғандарың осы екен ғой. Не көмек керек? Мына көк сандығыңызды ашып жіберіп, ішіне сүңгіп кетіп, ана сорлы Мәжитті есінен таңдыратын, ғайниді құлпыртып жіберетін. Бір нәрсе керек. Соған сай дүние бар ма? Иә. Бар. Менде керемет, ғажап, көздің жауын алатын көйлек бар. Оны киген дарманда, кимеген дарманда. Біздің шағын қызықтар, әй, сағаттар, апталар, жылдар, минуттар, бірге өткізген әр кезең,
бар бауыр болып туыс бол кетерміз екеуміз. Ал әзірге сезім жайлы талай талай қызық күй кешерміз. Жаңа жаңа армандар мен белестерден өтерміз жетерміз. Жалғыз емес біз еткені бұл өмірде екеуміз.